Рахмет әріптестер, соңғы ахуалды жеткізу үшін Нұрсұлтан қаласы нөмір 6-шы емханаға арнайы келіп отырмыз. Соңғы тәулікте 13874 адамнан ПТР тест арқылы коронавирус анықталса, соның ішінде Нұрсұлтан қаласы бойынша 4874 адамнан коронавирус анықталған. Ал ПТР тестін үйге барып алатын осы мобильді группа бүгін осы группамен арнайы біз шақырылымға бара жатырмыз. Сондықтан да мінекей жұмысын барлығын қазір таныстыратын боламыз. Ішіне енейік бірге. Саламатсыздар ма? Очкиді шешіп қоймасақ булан кетіп жатыр. Мінекей енді есіміңіз кім? Смағұл Анар Жайлаухан. Аха, осы мобильді группаның дәрігерісіз, иә? Сізге бір-екі қояр сауалым бар. Сол сауалды енді уақытыңызды көп алмай-ақ қояйық. Жалпы осы мобильді группаны көбінесе адамдар түсінбей жатады. Кәдімгі дәрігерлермен шатастырып жатады. Сіздердің атқаратын қызметтеріңіз қандай? Біз пациенттерді коронавирусный инфекция обнаружен болған кезде қайтадан алыңызшы. Жоқ, айта беріңіз ол. Пациенттерде ПЦР положительный деді ғой, сол кезде бізде уже вызов түседі. Мына кісі ПЦР положительный шықты, уже дәрігер келіп үйге қарау керек. Бұл кезде бізге колл-центрден передача береді. Мына кісіде уже коронавирусный инфекция обнаружен. Сол кезде өзімізде не бар, чат бар, сол чат бойынша біз уже вызовқа шығамыз. Вызовқа шығамыз и пациенттерді үйіне барып қараймыз. Бұл кәдімгі басқа үйге дәрігерді шақырудан басқа, өйткені ол кісіде тек қана коронавирусный инфекция бойынша мобильный бригада обслуживанияға жатады. Менің естуімше бір мобильді группа 5000 адамға шақталған екен. Енді күніге сіздер қанша адамға барасыздар жалпы? Бізде өсіп өте көп. Қазір тем более мына жаңағы неге байланысты өте көп шақырулар түсіп жатыр. Бір күнде бір дәрігерге 40-60 арасында. 40-60 арасында өзі түседі. Сіздер өздеріңіз түнімен жұмыс істейсіздер, иә? Қазір тәулік бойы. Иә, қымбатты көрермендер, 14-ші қаңтардан бастап осы мобильді группалар, бригадалар тәулік бойына қызметке көшті. Сіздерді осы колл-орталыққа хабарласып, егер де қандай да бір жағдай болса, осы мамандардың көмегіне жүгіне аласыздар. Жалпы осы статистика бойынша айтып кетсек, өткен жылдың 2021 жылдың соңғы 6 айы бойынша осы мобильді группалар 1,2 миллион адамға барған екен. Енді дәл қазір осы сіздерге таңертеңгі нешеден бастап осы шақыртулар келеді? Бізге өткен тәулік бойы түсе береді. Таңғы сағат 8-ге дейін түнгі сменадағы дәрігерлер оларды қарайды. Таңғы сағат 8-ден бастап біз кешкі сағат 8-ге шейін біз уже қараймыз. Сіздердің осы мобильді бригаданың құрамында қандай адамдар болады? Қанша адам болады? Дәрігер бар, жаңағы мен жанымда көмекші медсестрам бар. И колл-центрдегі жаңағы оператор байланыста болады. И жаңағы өзіміздің водитель. Сіздер сол бір тұрғынға барып, көмек көрсетіп, екіншісіне бара бересіздер. Мұнда қайтпайсыздар? Жоқ, қайтпаймыз. Өйткені бізде өзі ары қарай кете береді ғой. Олардың бәрін уже қарау керек. Сіздер түскі ас ішпейсіздер ме сонда тамақ? Түскі асқа енді кеш шығамыз, уақытында шыға алмаймыз. Өйткені бізді күтіп жатады ғой уже. Енді осы жұмыс арқылы енді еліңізге бар көмектесіп жатсыз ғой осы сынға түскен уақытта. Енді жалпы өз өміріңізге деген уақыт бөліне ме жалпы? Енді қазір әркім халыққа қызмет көрсету үшін өзіңіздің жанашыр болу керек деп ойлаймын. Өйткені ол кісілер ауырып отырған кезде біздің өзіміздің жағдайымызды ойлап жеке басымыздың несін ойлайтын қазір мүмкіндік жоқ. Өйткені халық аман болса біз де тыныш боламыз. Сол кезде жақсы ұйықтаймын ғой. Рахмет. Мінекей біз дәрігерлердің көбіне уақытын алмайық қазір, өйткені олар қала бойынша барша науқасқа барып шығады. Сондықтан да уақытын алмай қояйық. Енді жалпы өзім танысып көріп жатырмын, жұмыстары қауырт, колл орталыққа байланыс түседі, осында зыр жүгіріп науқасқа барады, оларды емдейді. Мінекей сондықтан да енді дәл осындай киімді де киіп алдым мен арнайы, өйткені инфекция жұғу деген ойда бар. Сондықтан да енді қымбатты көрермен, біздің мобильді бригадалар дәл осылай қызмет көрсетуде. Енді жаңа менің әріптестерімді айтып кетті, жалпы тәулігіне 2500-ден аста қоңырау келіп түседі екен. Енді оны өздеріңіз ойлай беріңіздер, енді жұмысының қаншалықты ауыр екен. Осы кезекте сөз кезегін әріптестеріме бергім келіп отыр, ал мен осы мобильді бригадамен ары қарай жұмыс жасай беремін. Өйткені көріп тұрсыздар, мен
сауыт сайманым десек те болады. Бүгінгі күннің сауыт сайманын киіп алдым, істеме енді ары қарай қызмет етін болам. Мінекей. Жақсы. Рахмет, Дастан.